бүгінгі біздің киноқайраткерлерінің жиналып отырған миссиясы үлкен тарихи миссия. Киноның осы бүгінгі таңға шейін қабылданбай келген заңы бір үлкен жолға салу киноны. Кино әр елдің бетпердесі. Кино өнердің ішіндегі ең көрермені көп, аудиториясы кең өнер. Елді елге танытатын, елдің мәдениетін, әдебиетін, тарихын басқа елге жеткізетін өнердің бірден-бірі кино. Біз мінекей бірнеше ай болды министріміз Арыстанбек Мұхамедиұлы бастаған комиссия біраз жұмыс атқардық. Әлі де арай жұмыс істей береміз. Әлі толық деп есептемеймін мен. Сондықтан кино Американы бүкіл әлемге танытқан Американың киносы. Сондықтан кино өнерінен ешқандай ештеңені аяуға болмайды. Халқымыздың мәдениетінің үлкен екенін, ол арда жатқан, мен осыдан 40 жыл бұрын Францияда бірінші рет Қыз Жібекті француз тілінде көрдім. Премьерасы болды. 3 сағат отырып, бірде бір адам залдан шыққан жоқ. Бәрі көріп шықты. Енді оларды ондай епіс, батырлық епіс, лира епіс деген болмайды. Сол көріп отырып таңғалып, біткенен кейінде 5-10 минут пауыз жасап барып, бір үлкен профессор шығып, елдің, біздің елдің тарихын аздап айтты. Көптеген сұрақтар болды. Киім кешек туралы, үрдіс тәртіп туралы елдің. Сонда сұрағаны осы, мына киімдер қазір осы күнде әйелдер киіп жүре ме қыздар деді. Жоқ, бұл енді тарихи фильмдерде осылай түсіріледі. Әттеген ай, не деген осы киіп жүруге болатын киімдер ғой мынау, қыздарға жарасатын киімдер ғой деп тілек білдірді. Енді сонда қорытындылағаны осы қай ғасыр? Мен айттым мынау 15-16 ғасырлар. Сол ғасырда қазақтың мәдениеті мынадай болатын болса, қазір қандай дәрежеге өскені белгілі болды деп бізге баға берді. Риза болып қайттық. Міне киноның маңызы деген. Жаңа кішкентай атрибкаларын көріп атсыздар, көруге оңай кино. Ал түсірілу жағының әрекеті көп машақат керек болған. Кейде жеңіл-желпі түсінетін кісілер болады. Киноны сол қойш, кино анау, біздің сыншыларымыз көп, сыншы көп әрине жоғарыдан. Бірақ қазіргі жағдайда киноның дәрежесі жақсы. Мен осы салада енді 60 жылдай жұмыс істеймін. Ненің не екенін, қайсысының қандай екенін түсінетін жағдайға жеттім. Сондықтан осында біздің кино қайраткерлері отыр, жас жігіттеріміз отыр, келешегі бар. Осыларға мен сенем, Мағжан айтпақшы, мен жастарға сенем деп. Кино өнерін дамытуға іштеген аямайық, қымбатты достар. Әрине өкіметіміз тарапынан бізге жәрдем көп, рахмет оған айтамыз әр уақытта. Президентіміздің көзқарасы дұрыс, рахмет. Бақытжан Әбдірұлы, барлық жағдай көп жағдайлар сіздерге байланысты болады. Біз тарапынан жасайтын жұмыстарды дарынды жастар жасайды. Көп нәрсе жетіспей жатады. Смета бекітіледі плановый отделден. Соны кейде автоматически жартысын қырқып тастайтын болады мынау Минфиннен. Сосын жартысын өздерің табыңдар дейді. Қайдан табамыз қазір? Қазір ешкім әлгі спонсорлар да жөнді жоқ қазір. Алғаш кезде болып жатты, қазір жоқ. Сонымен жылдап тұрып қалады фильмдер түсірілмей. Міне бұл қажаға түсірілген мүмкі алмас қылыш. Осы да біраз тұрып барып, тұрып барып.
баяғыда Қыжыбек түсірілгенде онда Москва центральный финансирование. Москваның ақшасын жедік. Қазақстанның өзіміздің ақшамызды жедік. Бітпей атыр фильм. Содан кейін ең соңында Касыгының ақшасын жеп, осыны осыған бітірмесеңдер, енді жабамыз деген кезде айту ішілеп, ішілеп бітіргенбіз. Бірақ енді мәңгілікке мынау алтын қорға қалған өнер болды. Өнер халықтықы әр уақытта. Өнер халық үшін жасалады. Сондықтан өнерде жүрген адамдар, бұлар тегін адам емес, халықтан шыққан таланттар. Сол талант сыйлап, талантқа қамқорлық жасау керек. Талант бұл мынау егілген роза гүлі сияқты. Уақытында су беріп, уақытында нәр бермесең, солып қалады. Сондықтан бүгінгі жиналыс, мен ойлаймын, тарихи жиналыс біздер үшін. Бәке, осы сіздермен жиі жолығып тұрғанымыздың өзі полезді. Әңгімелесіп, былай шүйіркелесіп. Бүгінгі тарихи күнді есептеймін мен үшін. Мен өзі күнделік жазып жүрген адаммын. Бүгінгі күн сол менің күнделігімнің үлкен бір бетіне түсетін, алтын әріппен түсетін күн деп есептеймін. Күндеріңіз құтты болсын, жұмыстарыңыз оңды болсын. Тілек. Рахмет.